Баршаңызга кайырлуу күн. Сиздер менен бүгүн биз өтө дәмдүү ыстык тагамдардын бири казан кебап дайындайбыз. Жаңа союлган койдун этин жакшылап турап алып, кызып турган майда кызарганча кувырып алабыз. Биздин этибиз миндеттүү түрдө кызаруу кажет. Этибиз кызарып болгондон соң, ыдысыбызга сүзүп алып, үстінен тұзымызды және де приправамызды қосып, астына азырақ суымызды құйып, демдеп қоямыз. Менде бұл жерде приправадан ролтынды пайдаландым. Өте дәмді болып шығады. Жарты пилайдай суымызды құйып, демдеп қоямыз. Содан соң картобымызды турап алып, үстінен тұзымызды сеуіп, қызып тұрған майымызға қызарғанша картобымызды қуырып аламыз. Міне біздің картобымыз қызарып пісті, енді үстінен піскен демделген етімізді қойып, үстінен пияздарымызды сеуіп, столымызға тартамыз. Барлығыңызға жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте дәмді және де ыстық тағамдардың бірі. Баршаңызға ас болсын. Сіздермен болған мен Айжан. Сіздерге видео ұнаған болса, лайк және коммент жазып кетіңіздер. Баршаңызға рахмет.